Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Алия Апсиметова. Көпшілік мені 9 баланың анасы, журналист әрі ауыл әйелдері арасындағы 16 көшбасшының бірі ретінде жақсы таниды. Мені білмейтіндер де көп болар. Дегенмен, бұл уақытша деп ойлаймын. Мен 2 жылдан астам уақыт бойы онкологиялық дертке шалдыққан, церебралды сал ауруына ұшыраған, балаларға қаражат жинауға, жәрдемдесумен, қайырымдылықпен айналысамын. Медиа еріктімін. Бұдан бөлек Жамбыл ауданының қоғамдық өміріне үнемі белсенді түрде қатысып, ауданның дамуына барынша ат салысып келемін. Мұқтаж жандарды сөзбен ғана емес, іспен демеп келемін. Қазақстанда бейбіт әрі ашық қоғам құру ісіне үлес қосудамын. Мен Нұр Отанның партияшілік сайлауына депутаттыққа үміткер ретінде қатысып отырмын. Себебі қазіргі қиын кезеңде ел алдында тұрған күрделі мәселелерді жақсы білемін. Біразға дейін ойланып, менің таңдаған жолым дұрыс па деп күмәнданып келдім. Бірақ көптеген менің қолдаушыларым, жақындарым маған демеу беріп, сенім артты. Дәл сол жандардың сенімі маған күш берді. Бәрін өз қолымызға алу керек екенін түсіне бастадым. Сондықтан бұл жолды мен мақсатты түрде таңдадым. Сіздерден менің үгітішім болып, мені қолдауларыңызды сұраймын. Мен туралы туыстарыңызға, достарыңызға, әріптес пен көршілеріңізге айтып, қолдау білдіреді деп сенемін. Сіздегі шынайылыққа, сөзіңізді өткізе алатыныңызға сенемін. Мені білетіндер неғұрлым көп болған сайын, менің жеңіске жету мүмкіндігімде артта түсер еді. Мен үшін әр біріңіздің даусыңыз маңызды. Себебі мен дәл сіздің әділдік пен әділетсіздіктің ара жігін ажыра алатын, өтірік уәдеге сенбейтін, ел болашағына бей жай қарамайтын адам деп білемін. Әсіресе әйелдер қауымының қолдауын қатты күтемін. Әйелді әйел ғана қолдайды. Себебі әйелдер шешім қабылдар алдында шынайылыққа, әлеуметтік бағытқа баса назар аударады. Ол дегеніміз отбасы, балалар және әлеуметтік аз қамтылған жандарға қатысты кез келген шешім әділ қабылданады деген сөз. Біз әйелдер күшпіз. Нәзік күшпіз. Біз күш біріктіре отырып, өміріміздің қауіпсіз, мықты, әрі демократияшыл бола түсуіне қол жеткізе аламыз.